Қайырдан қымбатты Таңшолпанның көрермендері, енді біз бүгін көрермендер тарапынан келіп түскен сан сауалдарға жауап беру үшін психоанализ институтының директоры Анна Құдиярымен сұхбаттасуға сіздермен тікелей осыдан шығып отырмыз. Енді Анна ханым, алдымен қайырлы таң, көңіл күйіңіз қалай? Рахмет. Енді Анна ханым, қазір көктем келді, халық арасында әдетте көктем келген кезде бір сезімге беріліп, бір күйзеліс болатын, бір сондай бір сәт туындайды. Иә, дәл солай, дәл солай. Сол себепті осы кезеңде біз халыққа қандай кеңес береміз? Нақтырақ айтсақ, сіз көрерменге не айтасыз? Өмір жалғасып жатыр деп айтатын едім. Қар жауса да, наурыз айында елдің өзінде де қар жауып кетті. Бірақ бәрі бірдемеге күн шығады, күн жылиды. Сондықтан сіз де далаға шықтыңыз ба? Күн нұрына жылындыңыз ба? Мына екі көзіңізді құлағыңызға жеткіздіңіз ба? Ол болмаса онда не, әлі депрессиядан шыға алмай жүрсіз. Көрдіңіз ба, пандемия, пандемия деп коронавирус кеткет дегенмен бәрі адамда үрей бар. Кейбір адамда ол үрей қорқынышқа өсіп кеткен. Сондықтан үйден шыға алмай қалғандар да бар. Таңызда ең кемінде мүмкін терезені ашу керек шығар. Таңертең әйтеуір кейін түстен кейін жауын жоқса да таңертең күн шығып тұр ғой. Ең қарапайым әдіс дейсіз ғой. Терезені ашып, балконды ашып, күн сәлем деп айту керек шығар. Бармын ба, мен де бармын әлі деп. Көрдіңіз бе, психоанализдің айтуы бойынша біздің әрқайсымызда екі бір қызығушылық бар, екі құмарлық бар. Біреуі өлімге, біреуі өмірге. Өмірге деген құштарлығыңыз көп болса, бәрі қорқсаңыз да далаға шығасыз. Қорқыныштан жаңғалтаңызға тығып қоясыз да, далаға барасыз, тауға барасыз, әйтеуір бір жерге шығасыз, қонаққа барасыз. Ал өлімге деген құштарлық көбейіп кетсе, онда сізден шыға алмай қаласыз, онда қимылдай алмай қаласыз. Ол тек ақшаға мысалы қатысты емес. Ақшасы көп адамдарда депрессияда жүреді, ақшасы көп адамдарда суицид жасайды. Маған көпшілік жаңа инстаграмда тағы бір жерде жазатындар, әрине ақшасы көп ол бай бақытты ғой деп. Жоқ, ол бай шығар, бірақ ол бақытты емес. Бірақ іштей бақытты емес. Кішкентай ақшамен де бақытты болуға болады. Мысалы ауа тегін, тауларымыз тегін, жаяу жүрген қазір коронавируске қарсы керемет жақсы, жаяу жүрген 10 километр жүре аласыз ба, 7 километр жүре аласыз ба, ең болмаса үйіңізді қоршаған тораңыздың ішінен жүресіз ба. Бірақ қазір жүру керек, қимылдау керек. Ол тек денсаулыққа емес, ол негізі жан саулыққа. Мен бармын мына дүниеде, менің орным бар, білмеймін, аулам бар, мына адамдарым бар, жақындарым бар. Әйтеуір өзіңіздің бар екеніңізді көрсетуіңіз керек. Қазір үйде бәріміз онлайн жұмыс істегеннен киімді де киемей қалдық қой, бұрынғы киімдер. Сондықтан ең болмаса сол киімді киіп алып, ерінді бояп алып, шашты тарап алып, аулаға шықсаңызшы, әйтеуір пәтерде тұрсаңыз да, өз үйіңізде тұрсаңыз да, үлкен қалада тұрсаңыз да, қай жерде тұрсаңыз да, әйтеуір бір далаға шықсаңызшы. Сонда басқа адаммен сіз де күлімсірейсіз, ол да күлімсірейді. Сонда мына дүниедегі мейірім сәл болса да көбейіп қалмай ма? Жан жылуын сіз аласыз, жан жылуын сіз бересіз. Тамаша, енді келесі сұрақ мынадай. Қазір енді карантин болғандықтан, індет болғандықтан мына көпшілік, әсіресе жастар бір онлайн танысу көбейіп кетті соңғы кезде. Онлайн танысудың құрбаны болып жатқандар да көп. Оған не дейсіз? Біріншіден онлайн танысу болу керек. Біз 21-ші ғасырда пандемия уақытында өмір сүріп жатырмыз. Сонда танысудың бәрігі онлайн болып кетеді. Енді танысудың құрбаны деген ол бұрын да онлайн жоқ кезінде, интернет жоқ кезінде де ондай құрбандар болатын еді. Біздің кеңестік дәуірдегі бір газеттерді ашыңызшы, ол жерде де бар. Неше түрлі аферист, ол кезде біз бірінші аферист деп айтатын едік. Ол кезде де олар болған, қазір де бар. Не дегенде үйде отырып 40-қа жақындаған әлі бірде бір жігітпен таныспаған қыздар бар ғой. Сол енді сұмдық шығар. Сонда қай жерде танысамыз апай дейді. Неше түрлі сайттар бар, сол жерде танысыңыз. Танысқаннан кейін ал енді бүйтіп шертіп, онда көресіз. Бірінші ол қауіпсіздік шара. Біз кездесу керек. Адамдар бар жерде кездесу керек. Мысалы бір түскі кафе болсын, ресторан болсын, түскі тамаққа кездесіңіз. Одан кейін 9 рет кездесіңіз сол адаммен. Ол барлығы енді жарайды, оның жартысы 5-6 күндіз болсын. Бірақ 5-6 рет кездескен кейін біліп қаласыздар ғой, ол қандай адам. Енді кешкі ресторанға барыңыз, кешкі киноға барыңыз, кешкі кафеге барыңыз, кешкі театр бар, тағы бір жерлер бар. Кешке бір достардың қонаққа барыңыздар. Сонда көрдіңіз ба, сіз әлі онымен жалғыз тек машинада кездесе берсеңіз, оның барлығы бірінші кездесу болып санала береді, санала береді.
тоғыздың ішінде сіз достарыңызды қосыңыз, оның достарын қосыңыз, ең соңында 8-9 рет енді әке шешеңіз болмаса да әйтеуір сіздің бір қарындасыңыз бар, әпкеңіз бар, бөлеңіз бар, әйтеуір біреу қосылады. Сонда жан жақты бір 5-6 адам бір біріңізді танып қаласыз ғой. Ал міне енді оңаша оның пәтеріне ма, е оның өзіңіздің пәтеріңізге ма, енді міне шақырыңыз. Не дегенде ол 9 кездесу боламын дегенше 2 айда 3 айда өтіп кетеді. 2 ай 3 айда бір бірін болмыс барлығы байқалады дейсіз ғой. Енді осы ретте Анна ханым қанша қиын болса да, қанша ауыр болса да, зорлық зомбылық бір белең алып тұрған бір өте бір ауыр кезеңдердің бірі деп айтсақ болады. Өзіңізбен маман ретінде дәл осы тақырыпта міндетті түрде мен сұрақ қоюым керек деп ойлаймын, және осы аясында сіз жастарға, яғни біздің көрермендерге не айта аласыз? Агрессия, зорлық деген бұрыннан болған. Мен ойлаймын, қазір оның көбейіп кеткені бірнеше себеп бар. Біріншіден, мысалы, бізде қазір жариялану кезеңі деп айтамыз. Әлеуметтік желі. Жақсының жақсысын айт, нұры ассын деп, тек жақсылықты көбірек көрсетеді. Қазір ондай өкінішке орай жоқ. Ал екіншіден, қадамдардың өздерінің ойлау жүйесі қайда кетті? Сыни жүйесі. Иә, ол бар екен. Ол психоанализ емес, мен өзім емес. Баяғыдан қазақтың айтқан жоқ па? Алайып, қарайып, аузына кіріп шығып атыр деп. Біз барлығымыз ішіміздегі алайып, қарайып, сарайып, сомен туыламыз. Бірақ мәдениет деген, үйдегі тәрбие деген, сол қарайыпты, сарайыпты біз оны байлап қоямыз да, қамаулы тұрамыз. Ал қазір аш жалаңаш адам, оған тағы мына пандемия қосылып кетті, ырылдап атыр. Әркімнің ішіндегі итті бұрын байлаулы тұрса, қазір сол ит ырылдап шығып кетіп атыр, шығып кетіп атыр. Оны да түсіну керек. Сондықтан мен ойлаймын, қазір әрбір мұғалімді, әрбір әке мен шешені мүмкін психологиялық жағынан біздің үкімет бір көмектесіп жүрсе, әрбір мама, әрбір папа психологқа жүгінсе, ол өзінің ала итін байлап қойды үйренетін еді. Сіздің жалпы өзіңіздің мына кезгеген келетін азаматшамен, болмаса азаматпен сұхбаттасқан кезде, болмаса танысқан кезде өзіңіздің айтатын бір белгілі, ол азамат бір мотивацияға толтыратын бір үш тұрақты тіркесіңізді, болмаса бір сондай жағымды сөздеріңізді біздің көрермендерге айтып отырсаңыз. Даудамайсыз адам жоқ, даудамайсыз өмір жоқ. Бірақ сол даудамай жаман емес. Сол далдамайды игере алмайтын адам жаман. Сондықтан сіз өзіңізді жақсы адам, жақсы тұлға деп санасаңыз, өміріңіздегі ішкі кикілжің бар, сыртқы кикілжің бар, отбасыдағы кикілжің, жұмыстағы кикілжің, соның барлығына не жауапкершілік алмасқа? Неге барлығын ретке келтіріп игермеске? Сіз шкафыңызды тап-таза қып тамаша қып қоясыз ғой, сонда неге мына жердегі ойларыңызды, мына жердегі сезімдеріңізді оларды тап-таза қып қоймасқа? Өзінің бақытына әр адам өз жауапкершілікті алса. Жақсы, көп рахмет енді Анна ханым. Енді біз әдетте бізде тағы да сұрақтар бар, бірақ дегенмен әттең уақыттың тым аздығы. Сол себепті алғыс білдіреміз. Ендігі жолы міндетті түрде тағы да өзге сан сауалдарды қоямыз, сізді шақырамыз. Осы ретте тек алғыс білдіреміз. Күніңіз сәтті өтсін. Енді құрметті көрермендер, Таңшолпанның көрермендері, бізбен бүгін сұхбаттасқан психолог Анна Құдиярова, сіздерге тек қана алғыс білдіреміз, және Анна ханымның айтқан, яғни сіздерге керекті кеңестері пайдаға асады деген ойдамыз.